қайырлы құрметті білім алушылар. Мектептегі музыкалық тәрбие әдістері пәні бойынша кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы мектептегі музыкалық тәрбие мен білім берудің негізгі қағидалары мен әдістері. Жұмыс оқу бағдарламасы бойынша бұл тақырыпқа 4 сағат берілген. Бүгінгі сабақта музыканы оқытудың дәстүрлі әдістеріне тоқталып өтемін. Ал келесі сабақта жаңартылған білім мазмұны бойынша сын тұрғысынан ойлау технологиясының жаңа әдістерімен танысатын боламыз. Ендіше жаңа сабағымыздың жоспарымен таныстырып өтейін. Музыка сабағын оқытудың дәстүрлі әдістері және оқытудың дәстүрлі әдістерінің ерекшеліктері мен маңыздылығына тоқталамыз. Сабағымызда пайдаланатын әдебиеттері, бастауыш сыныптарда музыкалық тәрбие беру әдістері, авторлары Пазылбек Сағынтаев, Айжан Шәкірбаева, музыка пәнін оқыту әдістемесі авторлары Сүйменова Жұмалиева, Аймектеп кезет сайты, қосымша ақпараттар интернет желісінен. Музыканы оқыту процесі оның мазмұнының, әдістері мен ұйымдастыру амалдарының біртұтастығы болып табылады. Музыканы оқыту әдісін оқушылардың танымды қызметіне басшылық ету жолындағы мұғалімнің қолданатын іс-шарасы деп түсіну қажет. Оқыту әдісі, оқыту тәсілімен мағыналас болғанымен айырмашылығы бар. Тәсіл әдістің бір саласы, сондықтан тәсіл ұғымы әдіс ұғымына қарағанда жалпы түсінік. Жалпы бүгінгі сабағымызда музыканы оқытудың дәстүрлі әдістеріне тоқталып өтемін. Мектептегі музыка сабағын оқытудың дәстүрлі әдістеріне сөздік әдіс, түсіндіру әдісі, әңгіме әдісі, әңгімелесу әдісі, көрнекілік әдісі және проблемалы іздену жағдайын жасау арқылы оқушылардың ой қиялын өрістету әдістері жатады. Дәстүрлі оқыту әдістеріне жекелеп тоқталып өтсек, сөздік әдіс, бұған әңгімелеу түсіндіру әңгімелесу әдістері жатады. Бұл әдістер тақырыптың мазмұнын, мәнін ашуға, оқушыны музыка мазмұнын түсінуге, дұрыс орындауға үйрету үшін қолданылады. Түсіндіру әдісі. Бұл әдіс көрнекілікпен әңгімелеу жеткіліксіз болған кездерде қолданылады. Мысалы, балаларға музыкалық аспаптар түрлерімен таныстырғанда, оған аспаптарды көрсете салу жеткіліксіз. Ойнағанда дыбыс қалай шығатыны, оның құрылысы жөнінде қысқаша мағлұмат беріледі. Домбыра қазақтың ұлттық төл аспабы. Оны аталарымыз ағаштан ойып жасаған. Домбыраның шанағы мен мойыны бар. Шанағының бетінде кішкентай тесік дыбыс шығару үшін қойылған. Екі шегі бар. Оның төменгі жағы шанаққа, жоғары жағы екі құлаққа бекітілген. Бірі босаң ре дыбысына, екіншісі қатқыл соль дыбысына келтіріледі. Дыбысты дұрыс келтіруде шанақ бетіндегі ішектің рөлі зор. Ал енді одан белгілі бір сазды ойнау үшін мойнына пернелер тағылған деген сияқты түсінік беріледі. Музыкалы дидактикалық ойын шарты үнемі осы әдісті пайдалану арқылы оқушы санасына жеткізіледі. Келесі әңгіме әдісі. Әңгіменің мазмұны баланың жас шамасы мен түсінігіне сай құрылады. Бастауыш сыныптың оқушыларына айтылған әңгіме көлемінің шағын, қызғылықты оқиғалар желісімен құрылуына да байланысты. Баяндалған оқиғаны өз басынан кешіргендей, дауыс интонациясын құбылта әңгімелеген жөн. Бұл оқушы сезіміне сөзсіз әсер етеді. Мысалы, Чайковскийдің «Челкунчик» балетінен ағаш солдаттар маршын тыңдатып, оны ойыншықтар маршы екенін түсіндіргеннен кейін, балалар, бұл маршты Чайковский деген композитор жазған. Ол балаларды қатты жақсы көрген. Композитордың сендер сияқты немересі болған. Сол немересінің ағаш солдаттарына арнап жазған шығармасы екен. Ағаш солдаттар сияқты жүріп көрейікші деп әңгімеге тартқан дұрыс. Әрі қарай Чайковскийдің ағаш солдаттар маршын тыңдатамыз. Thank you.
әдісі. Әңгімелесу әдісі оқытудың сұрақ-жауап тәсілі. Ол музыка сабағының барлық кезең-кезеңдерінде проблемалық мәселені шешуге бағыттау кеңінен пайдаланылады. Әңгімелесу жаңа тақырыпты меңгерту мақсатында музыкалық шығарманы оқушылардың бұрынғы білімдеріне негіздей отырып түсіндіруге тура келген жағдайда жүргізіледі. Бұл жағдайда мұғалім тыңдалған жаңа материал бойынша әңгіме бастап, оқушылардың өздері табуға немесе түсінуге болатын жаңа ұғымдарды аңғаруын ұйымдастырады. Мәселен, ән жанры қайда жетелейді тақырыбын түсіндіру үшін мұғалім сұрақ қоя отырып, оқушыларды жаңа тақырыпты түсіндіруге бағыттайды. Көрнекілік әдісі. Қазіргі педагогикада оқу материалын меңгертуді көрсету арқылы жақсартуға мүмкіндік беретін оқу құралы көрнекі құрал деп аталып жүр. Оған сурет, таблица, сызба, видео, аудио жазбалар, ноталық текстер, музыкалық аспаптарды көрсету тағы басқалары жатады. Көрнекілікті пайдалану арқылы баланың музыкалық сенсорлық мүмкіндігі, сонымен бірге жалпы музыкалық қабілеттері дамиды. Көрнекі құралдарды көмегімен орындалған музыкалық тапсырма баланың ойлау әрекетін барынша белсендетеді. Оны өз бетінше іс-әрекет жасауға баулиды. Яғни бұл жұмыс ой толғаныс тудырарлық сипат алады. Әрі қарай iMectep сайтынан мына материалдарды көрсетуге болады. Жазымырын мәзімірін қыз қартып, бара жатыр, бара жатыр қыз қайтып. Зымарайды менің бала кезімдей, бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімдей. Де әдемі екен, маған қатты ұнады. Иә, бұл ән композитордың жан дүниесі мен табиғат арасындағы үндестіктен туған. Сонда қалай? Бұл Нұрғиса Тілендиевтің «Құстар қайтып барады» деген әні. Әннің шығу тарихы мынадай. Біреулерге ренжіген Нұрғисаға мұңайып саябақта отырады. Бір уақытта үйірінен адасқан жаралы тырнаның аспанда жылы жаққа қайтып бара жатқан тырналарға қосылғысы келіп, талпынып, ұша алмай, мұңлы үн шығарғанын көреді. Сол сәтте ағамыз өзінде дәрменсіз құс сияқты сезінеді. Сөйтіп, көз алдына келген шарасыз тырнаның халі және өз басындағы мұңнан осы ән туған. Өте сезімтал адам болғаны ғой. Ол кісі қазір бар ма? Нұрғиса Тілендиев Алматы облысы Іле ауданы Шилікемер ауылында 1925 жылы дүниеге келіп, 1998 жылы Алматыда қайтыс болған. Қазір ол кісі арамызда жоқ болғанымен, соңына 500-ден аса әннен тұратын өшпес мұра қалдырды. Ол атақты композитор, дирижер, домбырашы ретінде танылып, Қазақстанның халық әртісі, халық қаһарманы деген атаққа ие болған. 500-ден аса ән шығарған ба? Біз білетін қандай әндері бар? Ол тек қана ән емес, бірнеше күй. Елуден астам драмалық спектакль мен «Қыз Жібек», «Менің атым Қожа» секілді көптеген кинофильмге, «Қарлығаштың құйрығы неге айыр», «Ақсақ құлан» сияқты танымал мультфильмдерге музыка жазған. Келесі
проблеманы іздену жағдайын жасау арқылы оқушылардың ой қиялын өрістету әдісі. Бұл әдіс оқушылардың ой толғанысын жандандырады. Сыныпта тыңдалған музыка мазмұнына сай, өлең іздеп табу, әннің мазмұны бойынша сурет салу сияқты тапсырмалар оқушыларға ұнайды. Берілген тапсырмалар баланың ой қиялын, көрген бейнені түсіне алу қасиетін, музыкалық есту қабілетін дамытуда шешуші рөл атқарады. Оқушылардың даму, жетілу сапасы тыңдаған музыкасын талдап, бағалай білуінен, жеке аспаптарды ойнау дағдысының қалыптасуынан тағы басқалардан көрінеді. Адамдардың танымдық сәрекеті мен шығармпаздық қиялдарының рөлі зор. Оқушылардың жалпы балалардың қиялдай білу қабілетінің мәні айрықша. Баланы музыка арқылы қиялдауға үйрете отырып, өмірге дайындаймыз. Бұл проблемалы ізденуге жағдай тудыру әдісі арқылы жүргізіледі екен. Бүгінгі сабақта біз музыканы оқытудың дәрістері әдістеріне тоқталып өттік. Келесі сабақта жаңартылған білім мазмұны бойынша сын тұрғысынан ойлау технологиясының жаңа әдістерімен таныстыратын боламын. Үйге берілетін тапсырма. Оқытудың дәстүрлі әдістерінің ерекшеліктері мен маңыздылығы неде? Музыка сабағын оқытудың дәстүрлі әдістерін атап сипаттама беріңіз. Дәстүрлі әдістерге imectep.kz және smk.edu.kz сайтындағы материалдармен танысып, қарап шығыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.